Al Kazak-Kıtay şegaralas aumağında jaña pilottuk joba sauda aymağı iske kosuldu. Kıtay narığında kazakstandık şarbalardın ekologiyalık taza önümderine suranış joğarı. Endi otandık fermerler aul şarbaşılığı önümderin halkaralık alanda saudalauğa mümkündük bar. Kanatkaktı jobağa tek Kazakstan gana emes, Ortalık Aziya elderi de katsalat. Kıtaydağı tilşimizdin reportajına seyir salayık. Жаңа жоба Шыңжаң Уйғур автономдық ауданындағы Жемене өзінде ашылды. Бұл Қазақстанға тиіп тұрған өлке. Пилоттық аймақ ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдеуге бағытталған. Сонымен қатар халықаралық сауда мен технология алмасуға мүмкіндік беретін алаң. Дәл мұндай жоба Қазақстанмен шекаралас аумақта алғаш рет іске қосылып отыр. Бұл аймақ тек қана сауда ғана емес, ғылым мен технология алмасатын орын болады. Сонымен қатар инвестициялық ынтымақтастық пен келісім жасалады. Сауда аймағының аумағы 14 шаршы шақырымнан асады. Осы арқылы Қытай көрші елдермен сауда саттықты дамытуды көздейді. Негізінен шекаралас сауда саттықты дамытуға күш салынады. Сонымен қатар ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдеу, оның логистикасы және қойма кіреді. Импорт пен экспорт шикізат тауарларын қайта өңдеуге де басымдық берілмек. Бұл жоба Қазақстан үшін де ерекше тиімді болып отыр. Бірнеше мемлекетаралық байланыс, транзит, логистиканың басым бөлігі Қазақстан арқылы жүргізіледі. Былайша айтқанда, Қазақстан бұл жүйеде алтын көпір рөлін атқарады. Қазірдің өзінде 11 компания 5 бағыт бойынша келісім шарт жасады. Оның ішінде қазақстандық компания өкілдері де бар. Жемене барлық жағынан өте ыңғайлы шекаралық округ. Қазақстан арқылы Орталық Азияға импорт пен экспорт көлемін ұлғайту жоспарда. Мұндай жоба Шыңжаңда алғаш рет қолға алынып отыр. Оған ішкі және сыртқы ресурстардың мүмкіндіктерін барынша пайдаланамыз. 2025 жылға дейін ауыл шаруашылығы өнімдерінің импорты мен экспортын 139 миллиард ақш долларына жеткіземіз. Дәл мынадай потенциалмен сауда-саттық сомасы бұдан да жоғары болуы мүмкін. Қытай Қазақстаннан ауыл шаруашылығы өнімдерін неғұрлым көп сатып алуға мүдделі. Салалық ведомство мәліметіне сай, былтыр Қазақстан аспан асты еліне экспорттаған ауыл шаруашылығы өнімдерінің құны 1 миллиард долларға бағаланады. Бұл алдыңғы жылдармен салыстырғанда 2 есе көп. Сарапшылардың пікірінше, қытайлықтар арасында отандық экологиялық таза әрі табиғи ауыл шаруашылығы өнімдері танымал болғандықтан сұраныс жылдан жылға артып келеді. Бұл шаруалар үшін шексіз нарық. Жаңа шекаралық пилоттық жобаға Қазақстанмен қатар Ресей, Моңғолия сияқты тағы бірнеше мемлекет қызығушылық білдіріп отыр. Бұның Қазақстан үшін тағы бір тиімді тұсы дәл осы алаңда халықаралық ғылыми техникалық алмасуға мүмкіндік туындайды. Мал шаруашылығы мен агросалаға қатысты құнды ғылыми тәжірибелермен алмасып, үйренуге болады. Руслан Бақытбекұлы, 24 KZ, Қытай Халық Республикасынан.